Хабарымызда жалғастырамыз. Былтыр білім беру саласында қызмет ететін 260 адам заңсыз жұмыстан шығарыла жаздаған. Ал биыл мұндай жағдайға ресми статистика бойынша 24 адам тап болыпты. Алайда қазақстандық салалық білім және ғылым қызметкерлері кәсіподағының араласуымен бұл келеңсіздіктер оңтайлы шешілген. Бүгін қоғамдық бірлестік өкілдері мен кәсіподақ ардагерлері ұстаздар тәуелсіздіктің 30 жылында атқарылған жұмыстарды пысықтап арнайы іс-шара өткізді. Тәуелсіздік ел тұғыры атты салтанатты іс-шарада еліміздің білім саласындағы кәсіподақ мүшелері 30 жылдағы қиыншылықтар мен жетістіктерді сөз етті. Егемендіктің ең алғашқы жылдарында елдегі мектептердің 80% жабылып, балабақшалар 10% төмендеген. Мұғалімдердің айлық жалақысы кешіктіріліп, ұстаздардың әлеуметтік жағдайы айтуға келмеді деп еске алды бүгін кәсіподақ ардагерлері. 1990 жылы 2700-дей мұғалім бірден мектепті тастап, бизнеске өзің балашағасын астырау үшін кордон асып кетті. 17 мыңдай мұғалім жетіспеді, көптеген білім ошақтары сатылып кетті. Сол кезде біздің кәсіподақтар мұғалімін құқын қорғау үшін өзің бар күш-жігерін салып, келіссөздерге жүргізді. 1992 жылы елімізде алғаш рет ұстаздар ереуілге шықты. Олардың талаптары кәсіподақтың ықпалымен орындалды. Елімізде педагог мәртебесі туралы заң қабылданды. Бұл заңдың қабылдауына салалық кәсіподақта өзінің үлкен үлесін қосты. Осы заң қазіргі таңда жақсы жұмыс жасауда, ұстаздарымыз жақсы қолдау көріп атыр, жалақылары міне 4 жылда 2 есе өседі, және де міне амандық болса 22 жылдың 1 қаңтарынан тағы міне 25%-ға ұстаздардың жалақылары өседі. Шара барысында кәсіподақ қозғалысын дамытуға қосқан үлесі үшін бірлестік өкілдері мен мүшелері марапатталды. Кәсіподақ қызметі туралы үздік бейнеролик байқауының жеңімпаздары мадақталды. Бұдан бөлек жиынға республиканың әр өңірінен белсенділер жиналды. Болашақта бәсекелестікке сәйкес біздің кадрларымыз, осы ресурсымыз бәсекелестікке сәйкес болу керек. Сол жолда әрине біз әрқашанда халық мүддесін, еңбек адам мүддесін, ұстаздың мүддесін қорғадық, қорғаймыз да. Қазіргі көтеріп жүрген мәселеміз материалдық, мекеменің материалдық жағдайы. Ол болмаса мұғалімнің де жағдайы болмайды. Сонымен қатар сағаттарын тең бөлінбеуі, қазір енді жалақысын ала алмайтын жағдайы жоқ, оның барлығы шешілген, бәрі тамаша. Бүгінде салалық кәсіподаққа еліміз бойынша 600 мыңнан астам адам мүше. Мамандардың сөзінше былтыр жалақыларын толық алмаған, қосымша үстемақылар берілмеген, сауықтыру жәрдемақысы дұрыс есептелмеген ұстаздар мен магистранттарға жұмыс берушілер тарапынан 1,4 миллиард теңге қайтарылған. Ал биыл жарты жылда 192 миллион теңгеге жуық қаржы қайтарылыпты. Назкен Еркін, Сағынғали Мұңайтпасов, Алматы телеарнасы.